және тыншылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмай, жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Уақыт айнасы. Алаудың жарығы діни рәсімнің хош иісі. Ол болашағын болжағысы келгенде айнаның теп-тегіс бетінен көзім бір алмай, жалбарынып дұғасын сыбырлап оқыды. Бірақ бүгін әруақтар оны жақтырмаған секілді. Қылаң бере бастаған бейнелер кенет ғайып болды. Оған дәл қазір болашақтан келген белгісіз біреу де оның бет жүзін аңғара алмай, қиналып отырғандай елестеді. Біз уақыт машинасының құдіретімен мың жылға кері саяхат жасағандай болдық. Көмілген денеге соңғы рет көз ғиығын тастағанда табыттың тақтасы шабылды. 21-ші ғасыр ғылыми жаңарту зертханасы. Анда көне заманда өмір сүрген ханшайым жерленгенін мына адамдардың ешқайсысы әлі білмейді. Бір көргім келеді мынау органикалық шіріген қатпарлардың астында не бар екен деп. Барлық дәуірде де адамдар айнаға ерекше назар аударған, әрі одан қорыққан. Бұл адам жанмен байланысты. Адам жан туралы түсінікпен, адам жанның көкте ұшып жүретіндігімен байланысты. Бірінші тарау. Афелдің кескінінде. Савроматтардың әйелдері көне өмір салтын ұстанады. Атқа қонып күйеулерімен бірге немесе күйеулерінен бөлек аңға шықты. Сондай олар да соғысқа аттанған және күйеулері қандай киім кисе, бұлар да үстіне соны ілген. Ол бойы шаң болмаған ба? Бойы аласа әрі кішкентай болған. Шамамен? 1 метр 60 сантиметр. Шамамен 1 метр 60 сантиметр. Негізі биік өкшесіз, менің де бойым осындай болады. Түр сипатының қандай болғаны әзірге белгісіз. Антропологиялық зерттеулер әлі аяқталған жоқ. Аласа бойлы бүгінгі тілмен айтқанда спорттық мүсін. Қайтыс болған кездегі жасы шамамен 20-да. Адамдардың орташа өмір сүру жасы 40 жас болған. Ол бұдан 2,5 мың жыл бұрын өмір сүрген. Міне, мынау қолы мына жерге жатқызылған, әрине, шымен жатқызылған. Мынау енді қызық. Жамбасының астында сөмкесі қалған болуы керек. Я айтқандай, мынау айна секілді. Оңтүстік Орал даласында өмір сүрген сармат немесе савромат тайпасынан шыққан алтын әйел. 500-ден астам алтын әшекейімен қоса жерленгендіктен ол алтын әйел атанды. Міне Тақсай. Тақсай табылған жер. Бұл жерден бірден 4 кешен табылды. Бұған таңғалуға болмас, өйткені археологтардың есептеуінше бұл аймақта 6000-нан астам адам оба бар. Бұл адамдардың тығыз орналасқанын, тұрмыс тіршілігінің қалай дамығанын, қайнаған өмірдің болғанын байқатады. Археолог Мұрат Садықовтың айтуынша, Тақсай олжасы жерлеу рәсімімен ерекшеленеді. Бейіт бүтіндей жанып кеткен, моланың жоғары жағына от қойған секілді. Онда температураның көтерілгені соншалық 1700 градусқа дейін жеткен. Мұны қалай және не үшін істеген, ол жағы күні бүгінге дейін беймәлім. Бірақ күлге айналып кеткен Тақсай ханшайымын қайтадан қалпына келтірілді. Сарматтардың өмір сүрген уақыты біздің дәуірімізге дейінгі 7-8 ғасырлар. Ол заманда олардың белгілі бір тәртібі болмаған, қаза тапқан адамдардың барлығын өртеп отырған. Жауынгер әйелдердің мекені әйелдер үстемдік еткен мекен. Сармат сөзін тәржімалағанда шамамен осындай мағына береді. Міне мынау Орал қаласы, мынау Жайық өзені. Олар дәл осы жерлерде тіршілік еткен. Бұл жерде сарматтар болған. Менің пікірімше, Қазақстан тарихында Батыс Қазақстанның алатын орны ерекше. Бұл біздің өлкемізде көне дәуірде қазақ мемлекеттігінің құрылғанымен де маңызды. Примеры. Қазақстан государственности с древних времен. Белгісіз әміршінің есімі кім болғанын енді білу мүмкін емес секілді.
Базғы заманды өмір сүрген авторлардың жазуынша, билеуші ханымдарды көбінесе тәңірінің есімен атаған. Ханшайымдар жер басып жүрген құдай саналған. Абызға конус тәрізді бас киім құдайлармен байланыс орнатуға көмектескен. Архар нәзік, рухани әлемнің байланысын айтады. Мына өлшем, мына үлгі бүгінгі таңдағы қазақтардың ұлттық киімі, қалыңдықтың киімі, сондықтан осынау пішіннің бейненің тамыры тереңде жатыр, жоғалып кеткен жоқ, күні бүгінге дейін жетті. Қасқырдың азу тісі, қасқырдың табаны, түйіндіктегі свастика белгілері, қазан және тұтқалы таба, барлығы да сиқырлы бойтұмарлар, тағы бір мінәжат. Міне осы жерде әлі мінәжат үлгілі тұр. Дәл сол тарақ. Шаш үлгісі қазір ол... Негіз оның шашы ұзын болған шығар. Бәлкім, мынадай үлгіде болған шығар. Базғы заманда елдің шашында сиқырлы күш бар деп саналған. Шашын тарап отырған абыз басқа әлеммен байланыс орнатқан. Онда бас артық ешқандай дүние жоқ. Осы кешендегі заттардың әрғайсы өз міндетін орындаған. Ол ағаш қарамайымен хош исті шөпті пайдалана отырып, мосының астына қасиетті отты тұтатқан. Мұнан кейін бояуды ұнтақтап, бетіне белгісіз ою үлгісімен жаққан. Кейін айнаға қараған. Бұл көне рәсімнің ең басты атрибуты болса керек. Менің ойымша жалпы, айна бүгінгі біз көріп жүрген өмірмен, айнаның арғы бетіндегі бізге белгісіз өзгеше бір әлемді байланыстыратын жалғастырушы секілді. Екінші тарау – өткеннің шұғыласы. Айна дегеніміз металл мен су элементтерінің жаны бар рухы. Көне айналар көне қылыш секілді өзінше құдіретті. Міне осындай айна. Мынау әйелмен бірге көмілген екен. Сыртында қорау болды. Қазір біз... Қандай ауыр? Әрине, қалай өліп едіңіз? Ол әйел күшті болған екен. Әлде бұл айнаны біреу арнай ұстап тұрдым екен. Міне осындай айна, мұның салмақ шамамен қанша болады екен, біргелі шығып қалатын шығар. Айнадан өзіңді көріп, қандай адам екеніңді білу. Көлдің, өзеннің және шалшық судың тегіс беті алғашқы айнаның қызметін атқарған. Айна деген атауға ие болған белгілі бір заттар болған, бірақ бұл сыйымды заттардың іші суға толтырылған. Ақбауырдағы, жартастағы, домалақ келген қуыс туралы айтсақ, күн құрынан түскенде оның сәулесі мынау су арқылы бүгіліп, жартаста шағылысады. Базғы заманның кескіндері су айналар, тас айналар, ақбауыр ғибадатханасы. Тас айна дегеніміз не? Мынанда үлкен беті тептегіш және ойысқан тастар болған. Менің білуімше ең ежелгі айналар біздің дәуірімізге дейінгі 10-шы, 7-ші, 6-шы мыңжылдыққа тиесілі. Мұндай айналарда жанартау жасаған. Тастың беті тазарып, жанармай шыныға айналған. Бұл өз есегінде айнаның қызметін атқарған. Көне айналардың ішінде кең тарағаны қол айналар. Олар қымбат болғандықтан екінің бірі ала алмаған. Сіздің ту сыртыңызда тұрғаны Қазақстаннан табылған алғашқы айна. Бұл Андронов мәдениетіне жатады. Бұл айнаға қарауға болады. Бұлар қоладан жасалған. Оларды скифтер күнделікті өмірінде пайдаланған. Кейін сарматтар өздерінің түр әлпетін көріп мақтанған. Айтпақшы қола және алтын жалатылған айналар адамды онан сайын ажарландырып көрсеткен. Негізі қоладан, оның үстіне ақ түс шағылған, бәлкім қалайы немесе күміс шығар. Бір қызығы бұл айнаны ханшайым пайдаланған. Міне, мұна ұстайтын жері қажалып біткен. Бұл жер астында көп жатқаннан емес, қажалғаннан. Көз тірісінде пайдаланған. Одан да басқа заттарды қолданған. Айнаны қару ретінде де кедегі жаратқан. Онымен жаулардың көзін қарған. Бұл Морзе әліппесі қағидасы бойынша жарық белгісі қызметін атқарған.
Менің ойымша, сақтар мен ғұндар заманда абыздар айнаны қандай да бір белгі немесе ақпарат алу үшін пайдаланған болуы керек. Бұл мақсатта, сонымен қатар күндіз айна түнде отта пайдаланылған. Отты ашып жауып, осылай белгі берген. Осылайша мыңдаған шақырым жерде тұрғандар қажетті ақпаратты алған. Ұялы байланыс телефон секілді. Бұл олардың ұялы телефоны болған. Скиф сарматтарда басқа да айна, яғни музыкалық айна болған. Оның бір жағы теп-тегіз жып-жылтыр, ал екінші жағы ортасы ойысқан, конус тәрізді болған. Олардың ортасына металдың бөлігін орнатқан, содан айнаның сылдырмағын айналған. Абыздар би рәсімін орындағанда айнаға қарап қана қоймай, музыкалық аспапта ойнап және ән салған. Үшінші тарау. Айнаның дуасы. Бәріне тыныш және өмір берген, о, әдемілік нұрын төккен, шуағыңды шашқанда сонау биіктен біздің дауысымызға құлақ сал. Тұтқасы алтын және көгілдір ақықпен әшекеленген. Бәрін көретін нәзікте бекем, қос әлемнің арасын жалғайтын өткел, сиқырлы зат. Сиқырлы деген атының өзі үндінің көне маджа, айна деген сөзінен бастау алады. Қарау және өзінің қаншалықты құдіретті екеніңді байқау. Бұл мінәжат ететін зат. Айнаны кезгілген адам алып жүрмеген, белгілі бір дәрежесі бар, жекелеген адамдарға ғана рұқсат етілген. Көне замандағы шипагерлер айна арқылы емдеген, адамды сиқырлап, жанды қинаған кеселді денеден шығуға көндірген. Күміс, қалайы және темір ыстықты түсіреді, ал алтын мен қола керісінше қызуды көтереді деп есептеген. Айнаның сиқыры көбінесе адамдарды емдеу мақсатында пайдалануға мүмкіндік берген. Кейде қола айнаның бір бөлігін қырып алып, ауру адамға дәрретінде берген. Айна арқылы дұға жасаған және сонымен қатар осылайша дұғаны жойған айнаның теп-тегіс беті сарғыштау болған. Бұл өзі күннің белгісімен, күнмен байланысты болған. Діни сиқырлы іс-әрекеттерді жасайтын адамдардың іс-қимылымен байланысты болған. Скиф әйелінің кең тараған сүйреті бар. Онда әйелі сол қолына айна ұстаған, ал оның алдында адам тұр. Ол ыдыстан ішіп жатыр. Бұл неке ғи өресімі болса керек. Жас жұбайлар айнаға қарап өз түрлерін көрген. Басқа нұсқаларға сүйенсек, ағарту немесе тағзым ету көне рәсімі бейнеленген көріністе басша әйел сүреттелген. Адамдар қайтыс болғаннан кейін де айна оның жанынан табылған. Жерге көметін кезде айнаны сындырып, көбінесе оны ортасынан екі бөліп, есімен бірге көмген. Айналар негізінен әйел адамның бейтінен шыққан, алайда ер азаматтың қабірінен де ара тұра айна табылып отырыпты. В основном в женских погребениях встречаются зеркала, но в редких случаях и в мужских погребениях встречаются. Біздің арғы бабаларымыз айнаның арғы бетіндегі және бергі бетіндегі әлемді уақыт қозғалысы секілді тұтас дүние ретінде қабылдаған. Адам өлмейді, о дүниеге аттанады, оның орнына басқа біреу келеді, осылай күндіз-түні жалғаса береді. Эпилог. Екі әлемнің арасындағы делдал. Уақыт бейнесі қазір де өткен көне заманда да қабылдауға қиын ұғым. Базғы заманда адамдар оны сумен өлшеген, өмір өзен осыдан қалса керек. Айдыннан адамның жүзі дәуір оқиғасы бейнеленетін, су ағып жатқан өзен әрдайым өзгереді, ол уақыт айнасы. Біз өз тарихымызды жақсы білмейді екенбіз. Жаңалықтың ғылыми мәнін ашқанымызда осыған көз жеткіздік. Оны кейін зерттей түссек, қызықты мағлұмат береді. Біздің тарихымыз бен мәдениетіміздің жаңа беттерін ашады. Айнаға қарап, әлем тағдырын болжау екінің бірінің қолынан келе бермейді. Бірақ нау алтын абыз осы шақтың құпия белгілерін ғана емес, өткеннің және болашақтың шұғыласын аңғара білген.
бүкіл жаны бар әлем оның алдында бас иген. Әдемілік жарық сыйлайды. Көктің мейірімді қызы шуағымен өшпенділікті жойсын.